инвестициялық жаңа жобаларға старт берді. Сәттілік тіледі. Бүгін Алматы облысына Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин келді. Сапар барысында аймақ экономикасының беталысын бағамдады. Агроөнеркәсіптік, көліктік, логистикалық, фармацевтикалық және туристік әлеуетін саралады. Жаңа жоба жаңа мүмкіндіктер. Береке индустриалдық аймағында экспорттық жеміс-жидек кластерінің инфрақұрылымы құрылысы басталды. Үлкен іске Fruit Art серіктестігі кірісті. Кешен алып, сыйымдылығы 15 мың тонналық қойма. Тәулігіне 200 тонна жеміс-жидек кептіретін зауыт салу жоспарда. 1800 тонна құлпынай, 900 тонна салат өсіретін жылы жайы бар. Өнімдері экспорттық, Еуроодаққа шықпақ. 500 тұрақты 7,5 мың маусымдық жұмыс орны ашылады. Алғашқы инвестиция легі 34 миллиард теңге. Іске қосу мерзімі 2022 жыл. Бірақ біздің өзіміздің шикізат базасы өте кішкентай. Тек қана 8%-ға бізге өнімдерді береді. Сондықтан біз қазір қазақстандық фермерлермен жұмысты бастаймыз. Сол дамыту үшін біз орталығын құрып жатырмыз. Қазір біз аграрлық несие корпорациямен бірге, содан әрі халық банкпен және исламдық қаржыландыру институттармен келісім шартқа отырдық. Біздің фермерлерге, бізбен бірге жұмыс істейтін фермерлерге, біз өте жеңіл, ұзақ несие береміз. Бізге қазір әр жылда 45 мың тоннадай жеміс жидектер керек болып тұр. Біз өзіміз соны есептеп 200 фермерлер жұмысқа шақырамыз. Оспанова Development Қапшағайда теңіз балығы өсірілмек, өндірістік ауқымда жылына 10 мың тонна. Инвест жоба құны 67,3 миллиард теңге. 2022 жылы жүзеге асуы тиіс. Для выращивания рыбы барамунди. Мұнда барамунди балығы өсіріледі. Оны австралиялық севестепте атайды. Австралиялық инженерлерімен бірлесе жобаладық. Аква өндірісте Европа құрлығында жоқ кешен болмақ. Жоба екі кезеңмен жүзеге асады. 10 балық фермасымен жем зауыты құрылысы толықтай 2024 жылы жүзеге асады. 80% халық банкінен қаржыландырылады. 20% өз қаражатымыз. Премьер-министрге қант қызылшасын дамыту жоспары таныстырылды. 2025 жылғы меже 53 мың гектар, 2 миллион тонна өнім алу, су үнемдеу технологиясы кепіл. С мая месяца начали строить Каспиан Групп 10 домов. G4City жобасы да үкімет назарында. Алматыға серіктес 4 қала. Алғашқысы Gate City. 1,4 миллион шаршы метр тұрғын үйлі құрылысы басталды. Асқар Мамин Қазақстан-Қытай шекарасына да ұшып барды. Нұржолы өткізу пунктінде болды. Қорғас шығыс қақпасы еркін экономикалық аймағын аралады. Көліктік логистикалық инфрақұрылымынан ақпар алды. Құрғақ порт тиімділігін тексерді. Тиімді инвест жобаларды саралады. SSF It Mills үкімет басшысы старт берген екінші зауыт. Құрама жем шығарады. Жылдық қуаты 60 мың тонна. Құны 4,7 миллиард теңге. Экспорт әлеуетті. Продукция мы отгружаем. Байын өнімді біз Тәжікстанға және Қазақстанның оңтүстік аймақтарына жөнелтеміз. Әзірге 42 адам қабылдадық. Экспорт ауқымы өскенде жұмыс орны 70 адамға дейін көбеймек. Жобаны жүзеге асыруға атқарушы органдар көп септігін тигізді. Қазақ инвест қолдады. Бәріне алғыс айтамыз. Стратегиялық маңызды жоба олда Алматы облысында. Антиген ғылыми өндірістік кәсіпорнында қазвак құтыға құйыла бастады. Айына ковидке қарсы екпенің 1 миллион дозасын қолданысқа әзірлейді. Қауіпсіздік толықтай сақталған, біз жұмыс күнін бір тәулік бұрын бастаймыз. Ол күні компоновка деп атайды, вакцинаның сериясын директорларға дайындап толықтай залалсыздандырамыз. Оны айналдырып бір тәулікке қойып қоямыз. 2-8 градусқа бір тәулікке қойып қоямыз. Келесі күні құю процесін бастаймыз. GMP стандарты деген халықаралық стандарт бар, сол стандартқа сай болады. Бұндағы ауаның бәрі HEPA фильтр деп аталатын фильтрден өтеді. Ешқандай частица, ешқандай бөгде заттар неге вакцинаның ішіне түспейді.
Отандық туризм әлеуетін көтеру президент пәрмен бергеніз, премьер-министр Көлсай көлдері алтын емел мемлекеттік ұлттық табиғи парктерінің даму көкжиегімен танысты, мүмкіндіктерді таразылады. Жалпы сапар мазмұнды өтті, өңір өркенде оқуантты. Алматы облысы өткен 8 айда сенімді ілгерлепті. Бар салада өсім бар, өнер кәсіпте 13.8, құрылыста 16.6%. 663,5 шаршы метр үй салынды. Облысқа 370 миллиард теңгеге жуық инвестиция тартылды. Үкіметтік топ үлкен әсерде қайтты. Амандық Баталып бастаған өңір басшылығымен халқына амандық пен табыс тіледі. Гүлжанат Мақұлжанова, Серік Базылхан, Жетісу телеарнасы.